Сенің қанша салған салымыңнан біз мына санап жаңылысып 4-ші салым ма? Көз тимесін, інім, көз тимесін. Тұрбаттық Бөгежілі Сейдулла палуан атамыздың немересі, міне палуандардың әулетінен Нұрдәулет, Бакілечке Нүкен, астындағы ат Ащыбұлақтық Темір, Мұса көкеміздің аты, Мұса көкеміздің аты, Ащыбұлақтық Темір, Мұса көкеміздің баптауындағы Сарғалдақ атты тұлпар. Сарғалдақ атты тұлпар, Мұса көке аттың салымы құтты болсын. Көкпарды алдырыңдар, Нүкен. Жинал, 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 еңкей, 10 мың теңге. Қызыл сеңгірлік. Абош. Абош палуан тастады, қадірлі ағайын. Міне, Абош палуан бізге рацияға шығып келіп жатыр ана жақтан. Оу. Абош палуан тастады. Абоштың астындағы ат Қазығұрттық атбегі кәсіпкер Ораз Бөгежілі Ораз көкеміздің баптауындағы Мерген атты тұлпар. Тастаған палуан Абош. Бәрекелді, Абош, салымы құтты болсын. Бол, бол, бол. 10 мың теңге. Бәрекелді, міне Нұртай ініміздің тойханаға 10 мың теңге салым келіп түсті. Көкпар жерде жатыр жігіттер, 10 мың теңге. 4 жалау салым қалды осы салымнан кейін. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар көтерілді, Досхан палуан көтеріп жатыр көкпарды. Досхан палуан көтерді көкпарды. Жібер, жібер енді. Мейіржан жібер, жібер атты турлады. Ат бәрекелді. Ат бәрекелді міне. Тұрбаттық Бөгежілі Сайдулла палуан атамыздың немересі, палуан Ерхан көкеміздің баласы. Міне, қуған жетпес, бұйырған кетпес дейді інім. Астындағы ат Шаңышқұлы бабаның ұрпағы, Ерғали көкеміздің аты, баптап шаптырып жүрген ұлы, Астанадағы Азиз, Азиз бауырымыздың жаңа аты Мебель торы. Аттың лақап аты Мебель торы. Бастаған палуан Рахман. Құтты болсын, бәрекелді. Жерде 10 мың теңге. Көкпар жерде. Ап, бәрекелді міне. Міне жігіттерге рахмет. Барлығын түгел жинап ортаға әдемі тастап жатыр ағайындар. Көкпар көтерілу әрекет жасалып жатыр. Көтердің енді палуан. Көтердің енді. Көтердің енді Бекзат. Көтердің енді Бекзат. Көкпар келмеге түсіп жатыр міне. Досхан менен Бекзаттың қолындағы көкпар. Көкпар Мейірге тиді. Көкпар Мейір палуанға тиіп жатыр. Ауытқа шығып кетпе, ауытқа шығып кетпе. Атты сүйерден қақ айландырып бұр. Айда, айда, торлап шығарып жібер аттар қарай. Қайда бер, басына талап, ауытқа шығып кеттің. Нұртай Манабұлы кеші, Нұртай Манабұлы. Бақбергеннің сыйлас інісі, өзіміздің де сыйлас ініміз. Бүгінгі тойға салым тігіп отырған атбегі Нұртай кеші, інім, өзіңнен бір тілек тыңдайық. Мынау тойда ағайын тілек айту, ниет қосу жас кәріге қарамайды. Көп тілеу кел деген. Нұртай кел, інім, өзіңнен бір тілек тыңдайық. Саят палуан көтеріп жатыр. Саят палуан көтеріп жатыр. Құрметті жастар, құрметті актер қауым. Иә, бүгін өте дүбірлі той. Баға, брат, родной, той құтты болсын. Не тілеп, не армандасаң тілек қабыл болсын. Той той қыласың, Қазығұртта той бітпесін, бәрімізге осы той жұғысты болсын. Айналайын Нұртай, айтқаның келсін. Кіші жүз, Табын бабаның ұрпағы, атбегі Талғат, Талғат бауырымыздың ұлы Жас палуан, мектеп оқушысы Саят палуан тастады. Саят палуан тастады. Бұлақтық атбегі кәсіпкер Махмұт мырзаның баптауындағы Жұлдыз торы атты тұлпар. Ол жас тастасы берге. Нұрлан мырзаның баптауындағы Нұрлан мырзаның баптауындағы атпенен жас палуан, жас бері Саят палуан тастады. Жата берсін жігіттер, жинал, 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 жинал. Таста, таста, атаған жоқпыз ғой жігіттер. Енді жинап жатырық, енді жинап жатырық. Таста, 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 өмір, өмір таста. Жинал, жинал. Еңкей, 10 мың теңге. Нұрлан мырзаның аты ма, Мадияр? Нұрлан мырзаның шарбұлақтық омыртқа қаңылы. Нұрлан мырзаның баптауындағы, Нұреке құтты болсын. Жұлдыз торма, Жұлдыз жирен, Жұлдыз жирен атты тұлпар. Астаған палуан Саят палуан, мектеп оқушысы Саят. Көкпар көтерілді. Қанат палуан ба? Сарықпаналық Қанат палуанда көкпар. Сарықпаналық Қанат палуан. Қанат палуан Сарықпаналық. Бүгін көкпарда Қанаттың 3-ші салымы ау деймін. Астындағы ат Шарбұлақтық омыртқа қаңылы. Міне кәсіпкер, өзі керемет іскер азамат, жаңа мінберге келіп ақ тілегін ақтарған Сәкен көкеміздің баптауындағы Лазер атты тұлпар ағайын. Сәкен көкеміздің баптауындағы Лазер атты тұлпар. Досбол тастама, берге той иесін тілегі. Шарбұлақтық кәсіпкер атбегі Сәкен көкеміздің баптауындағы Лазер атты тұлпар. Қанекең 3-ші салымыңыз ғой, ә? Құдай қаласа ақырлар нәсіп етсін. Ал енді ас иесімен тәтті ағай. 15 мың теңге. 15 мың теңге. Жақсылар, осыдан бір 6 жыл алдым ба, 6,5 жыл алдым ба, осы Мұстафа көкеміздің көкпарханасында жақсылардан бата алып көкпар бергенбіз. 3 қыздан кейін ұл келсін деп, көке. Алла тағала сол тілекті ниеті қабыл алған. 3 қыздан кейін ұл келді. Шүкір Алла тағала ардақты ағайын сол ұлымның өмірін ғұмырлы етсін. Осы жерде жүр ғой. Осы жерде жүр. Құдай қаласа бақ берген, мен жолын берсін. Міне елден бата алып жатсын. Бұл бата бақыттың бастауы ғой. Ұлы, палуандардың әулетінен Нұрдәулет, Нұрдәулет палуан тастады. Нұрдәулет палуан, по кличке Нұкен. Нұрдәулет. Айналайын, Өміржан. Айналайын. Иә, иә. Нұрдәулет палуан. Бәрекелді. Нұрдәулеттің астындағы Нұрдәулеттің астындағы ат Ащыбұлақтық темір. Ащыбұлақтық темір. Аудандық дар ау. Жасел мынау Еркежанның аты ғой бұл. Еркежанның аты, а? Өміржандікі ма? Өзі танымайды ғой атын. Өміржан. Қазір ауысты ғой, бәсе, қазір ауысты. Өміржанның аты. Ащыбұлақтық темір. Берсе салым бер. Дарынды балаларға арналған мектеп интернатының директорының орынбасары Өміржан бауырымыздың баптауындағы құрметті тұлпар ағай. Құрметті тұлпар. Ал жігіттер, Алла үміт берсін, өгіз өлдіні атайтын боламыз қазір. Жерде емес әлі. Таста, таста, түссін, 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 жақсылап түссін. Жинал. Жерде емес, жерде емес, жерде емес, жерде емес. Жерде ма? Жерде емес әлі, жерде емес әлі. Көрініп тұр ғой жерде емес екені. Еңкей жерде болса, еңкей жерде деп жатыр. 20 мың теңге өгіз өлді. Өгіз өлді. Көкпар жерде жатыр, а, бәсе міне енді көрінді. Көкпар дәл жерде жатыр. 20 мың теңге. Бүгінгі бақ берген Құрбанәлі ұлы бауырымыздың сіздердей игі жақсы жандардан алып жатқан бата көкпарының өгіз өлдісі. Қадірлі ағайын, 20 мың теңге. 20 мың теңге. Көкпар көтеріліп жатыр ма? 20 мың теңге. Көкпар көтеріліп жатыр ма? 20 мың теңге. Мынау аттың денесінен шыққан ыстық терге буға байланысты байқалмай жатыр. Жігіттер, шауып алыңыздар. Мынау нәр қазақпыз ғой. Ей, абайлашы. Жаным арт, өз жомарт. Қазақпыз ғой ағай. Бақ берген бауырымыз, елге қызмет жасап жүрген жігіт. Мынаны біз өгіз өлді 20 мың деп едік. Осы 20 мың барып келгеннен кейін өгіз өлдіні өзі отайды, құдай қаласа. Ей, ауытқа шығасың, ауытқа шығасың, ауытқа шығасың. Ауытқа шығасың, төреші. Шаба бер. Шап, 20 мың теңге. Бұл өгіз өлдінің алды, жігіттер. Бұдан кейін тағы бір салым бар. Бақберген. Бақберген кеше. Жалау салымы. Нұрдәулет қазіргі алдыңғы салымды да Нұрдәулет тастаған. Өміржан бауырымыздың құрметті тұлпарыменен өгіз өлдінің алдын Нұрдәулет. Нұрдәулет Сайдулла. Жан бауырымыздың баптауындағы Крутой торы атты тұлпар. Өткен аптада Алтын төбеде бір күндік дүбірлі той көкпарының өгіз өлдісін мини бейбіт тастаған ат. Крутой торы. Крутой торы. Еркежан айналайын, салым құтты болсын, інім. Нұрдәулет палуан, Нұрдәулет палуан. Нұрдәулеттің алтыншы жалау салымы. Астындағы ат 12 ата сіргелі, Қайшылы бабаның ұрпағы, рахметтік Тағай атамыздың ұлы Еркежан. Еркежан бауырымыздың баптауындағы Крутой торы атты тұлпар. Өткенде алтын төбеде бір күндік той көкпарының өгіз өлдісін, орталықтың намысын қорғап, өгіз өлді тай бастаған, тоғызға тастаған тұлпар. Бастаған палуан ол кезде мини бейбіт. Мини бейбіт. Көкпарды алды, көкпарды алды. Бер жақында, жақында. Ның 100 доллары шабылады өгіз өлді. Жай өзі тастайды, Серік біледі ғой. Серік біледі. Серік, Серік, слишком шетке шықпа. Серік, слишком шетке шықпа. Росбол, қараңдар. Жәрдем бер Серікке. Сәл арырақ таста. Ол тастап кетші жерге. Таста, Серік. Серік, таста. Көрінбей тұр мынау. Күннен көрінбей тұр. Серік қолын көтер, жерде емес. Жерде, еңкей, жерде жатыр көкпар. 100 доллар. Көкпар жерде, жігіттер. 100 доллар. Өгіз өлді. 100 доллар. Бәрекелді, Серік, әдемі жерге тастадың. 100 доллар, жігіттер. Бүгінгі Бақберген Құрбанәлі ұлы бауырымыздың сіздердей жақсылардан бата алу көкпарының өгіз өлді салым аталды. 100 доллар, жігіттер. Ойнап күліп шоу болыңыздар. Көкпар көтеріліп жатыр ма? Еп, бәрекелді. Көкпар Айталы, Айталы, Айталы палуанның тақымында көкпар. Айталы палуанның тақымында көкпар. Төреші бар, төреші бар, төреші бар, жігіттер, төреші бар. Төреші бар, жігіттер. Кенжебай, барыңдар, барыңдар. Торбаттық бөгешілі, бөгешілі бабаның ұрпағы, Сайдулла палуан атамыздың немересі Нұрдәулет, Нұрдәулет, Нүкен, Крутой торы, құтты болсын. Өгіз өлді 100 доллар. Өгіз өлдінің алдында Крутой торы, өгіз өлдіні де Крутой торы. Өгіз өлдінің алдында тастаған палуан Нұрдәулет, өгіз өлдіні тастағанда Нұрдәулет. Бүгінгі көкпардың чемпионы Нұрдәулет, Крутой торы. Ей, құтты болсын, Еркежан, құтты болсын. Бәрекелді, бәрекелді, Еркежан, құтты болсын. Атқа да, палуанға да көз тимесін. Әрбір жанға қазақтың осындай дархан даласында дүбірлетіп көкпар беру, той беру нәсіп етсін ағайын. Алтын бас, ақылды көңіл жақсылықтың төрінен шықпасын. Тәуелсіз еліміздің көк байрағы.